Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурдодрамада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін Алматы облысына жұмыс сапарымен Роман Скляр келді. Вице-министр өңірде үкімет басшысы тапсырмасының орындалуы қарқынын пысықтады. Құрылыс жүріп жатқан Талдықорған Өскемен Шарал Достық автожолдарын көрді. Республикалық маңызы бар Талдықорған Қалбатау Өскемен тас жолы жалпы ұзындығы 786 шақырым, 315-і Алматы облысынан өтеді. Биыл оның 300-ге жуығы қолданысқа беріледі. Құрылыс жұмыстарын 8 қосалқы мердігер атқарып жатыр. 1847 жұмысшы күші 800 бірлік техника жұмылдырылыпты. Шарал Достық бағыты да жаңартылуда. Келер жылы толықтай 184 шақырымдық жол жасалады. Бүгінге Шаралдан Ақшиге дейінгі 36-сы дайын. Облыс орталығына келгенде үкімет басшысының орынбасары Роман Скляр алдымен жаңа инфекциялық ауруханаға барды. 200 төсектік жұқпалы аурулар ауруханасы келер айда пайдалануға беріледі. Емдеу мекемесіндегі құрылыс жұмыстары бүгінге 74%-ға аяқталған. Бәрі кестеге сай жүріп жатыр. 8 блок болады, шағын ота, интенсивті терапия, босану, қабылдау бөлімшелері қарастырылған. Заманауи қажетті медициналық жабдықтармен толық қамтамасыз етіледі. Бүгінге алғашқы легі жеткізіліпті. 80%, наверное, оборудование уже лежит здесь на объекте. Бізге тапсырыс берілген құрылғылардың 80% келді. Олар осы нысанда, басым бөлігі желдеткіш құралдары. Келер апта бәрін орындарына қойып реттестіріп құрып бастаймыз. Ал негізі қажетті рентген, КТ, оттек аппараттарын күтіп отырмыз. Жаңа емханада науқастарды емдеуге барлық жағдай жасалады. Әр палатаға ИВЛ оттегі аппараттары орнатылады. Ол үшін жобадан тыс облыс бюджетінен 1 миллиард теңгеге жуық қосымша қаржы бөлінген. Сондай-ақ дәрігерлердің осында тұрақтап жұмыс істеу жағы да қарастырылған. Үкімет өкілі жаңа нысанның ішін аралап көріп шықты. Ал бұл халықаралық стандартқа сай алып бассейн. Құрылысын Базис Контракшн компаниясы жүргізіп жатыр. Жұмыстар екі кезеңге жоспарланған. Бүгінге бассейн толықтай салынды. Ендігісі аумағын абаттандыру. Спорттық нысанда 300 бассейні болады. Үш қатарлы 570 орындық көрермен залы бар. ВИП бөлігі де ескерілген. Жаттығу құрылғылары да келіпті. Бұйыртса қазанда қолданысқа берілмек. Тұрғындар игілігі үшін жасалған жұмыстарды әкім таныстырып өтті. Бассейнің шығаны емес, айналасы да бір көргенде тамсанарлықтай болуы керек. Жастар саябағына іргелес салынғандықтан, біз бұл аумақтағы ескі нысандардың барлығын алып тастадық. Айналасы абаттандырылса, тұнығу орындықтары қойылып, ретке келтірілсе, халық қуанатын болады. Жыл соңында жетісулықтарда қоныс тойы көп болады. Жаңа жылға қарсы коттедж қалашығынан 349 баспана үлестіріледі. 71-ін салып бітіріпті. Мұнымен қоса мұнда 1200-900 орындық қос мектеп, балабақша, спорттық алаңдар салынбақша. Аумағы 109 гектар болатын қалашықта құрылыс 4 кезеңге бөлініп атқарылуда. Қазір екінші кезеңі. Қазір ғана көрген үйіміздің шаршы метрі 78.3. Бұл мемлекеттік Нұрлы жер бағдарламасы арқылы салынып отқан үйлер. Бұл үйлердің бәрі кезекте тұрған азаматтарға, көп балалы аналарға берілетін үйлер. Қазіргі кезде 71 үй дайын. Бүкіл осы 620 коттеджге бөлінген ақша 4.9 миллиард. Вице-премьер таңдана қараған тағы бір нысан қаладағы студенттер қалашығы. 27 жыл қаңырап тұрған еді. Баталов кәдеге жараттырып, жаңа нысан жаңа оқу жылында талапкерлер игілігіне берілді. Жатақхана 288 орындық, 13 қабатты. Роман Склярға ғимаратты облыс әкімі Амандық Баталов таныстырып шықты. Материалдық техникалық базасын көрген вице-премьер жоғары бағасын берді. Артынша Қаратал жағалауы мен орталық алаңды да аралап өтті. Камшат Мухамеджан, Қайрат Қастұрғанов, жетсу арнасы, Талдықорған. Биыл 10% қысқаратын мемлекеттік қызметкерлерге қойылатын талап зор. Яғни президенттің халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы күн санап күшіне ене бермек. Еңбекші Қазақ ауданында арнайы сапарымен барған мемлекеттік қызмет істері агенттігі Алматы облысы бойынша департаментінің басшысы осылай деді. Енді тұрғындардан келіп түскен кез келген арыз-шағым немесе өтінішке құзырлылар дер кезінде жауап берулер тиіс. Өйтпегенде сиыр құлымшақтанған бір мәселе оң шешім тапқан жүздеген шаруаны жоққа шығарады. Сондықтан жұмысына салғырт қарайтын мемлекеттік қызметкерлер енді жауапкершіліктен қашып құтыла алмайды. Айта кетсек, өткен жылы Еңбекшіқазы ауданы бойынша тұрғындар тарапынан
түскен екі арыз дер кезінде өз жауабын ала алмаған. Соңында құзырлы департаменттің назарына ілініп, жауапты мекеме басшыларына қатаң шара қолданған. Енді ең бастысы, үкімет мүшелері ел аумағында аштықтан ұмытылған халықпен дер кезінде байланысын нығайтылу керек. Сонда ғана сапалы қызмет жүріп, сыбайлас жемқорлыққа тосқауыл болады, дейді департамент басшысы. Азаматтар бізге, мемлекеттік қызметшілерге, мемлекеттік органға арыз шағыммен келіп жатса, сол неғұрлым сол азаматтың құқын қалпына келтіріп бұзылып жатқан жағдайда, немесе соның жаңағы арызда көрсетілген сұрақтарының мәселесін бәрін шешіп беруге әр мемлекеттік қызметші соған тырысу керек. Қай жерде жүрсе де, ол жұмыс уақытында ғана емес, жұмыс уақыты өткеннен кейін де кешке қарай бір қоғамдық жерде өзін-өзі ұстағанын, қай жерде болса, ол мемлекеттік қызметші екені, ол сол жаңағы статусты төменге түсірмей, сол жерде өзін бәрін дұрыстап, мемлекеттік қызметші этикасын сақтауды ешқашан еш жерде ұмытпау тиіс. Жетісулық 8 жас отандық марапатталды. Олар Республикалық Қазақстан жастарының алтын кітап атты байқауы жеңімпаз атанды. Дода талабы бойынша еріктілер өңірде атқарған жұмыстарын көрсетеді. Облыстағы белсенді жастар пандемия кезінде тұрғындарға зор қолдау танытты. Біз біргемізден бөлік көптеген қайырымдылық акциясын өткізді. Еңбектері ақталды. Бірінші дәрежелі диплом Қазақстан Республикасы жастарының алтын кітабы және Қазақстан Республикасының дарынды жастар алтын төсбелгісі табысталды. Марапатталғандардың дені облыстық Жас Отан жастар қанатының мүшесі. Айта кетсек, жастардың алтын кітабына енген еліміз бойынша 200 жас бар. Қобалжу үстіндемін. Бұл жарысқа қатысу жалпы барынша қиындық тудырды. Жалпы жетістіктеріміз, атқарып жатқан қызметтеріміздің барлығын осы жерде көрсете білдік деп айталамыз. Жалпы жеңіске жеткеніме өте қатты қуаныштымын. Ұйғыр ауданында қажетті дәрі-дәрмек жеткілікті. Бұл туралы облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті мамандары айтты. Олар аудан орталығы Шонжыдағы дәріханаларды аралады. Республикадан жеткізілген гуманитарлық көмек қорын көрді. Ақ халаттылардың ақпарынша, індет кезінде тапшы болған медикаменттер қазір түгел. Маска, температура түсіретін антибиотиктер, антисептиктер және дәрігерлердің қорғану киімі бар. Медицина қызметкерлері бұл дәрілік қор 1.90-ға жетеді, дейді. Айта кетейік, жемқорлыққа қарсы күрес мекеме өкілдері осындай тексеруді облыстағы барлық аудан қалаларда өткізіп жатыр. Медперсоналдың сөзіне сәйкес барлығы жеткілікті. Алдымыздағы болашақ 3 айға дейін барлық дәрі-дәрмектер жаңағы қорғау сатырының барлығы бар екен. Облыс деңгейінде бұл 7-ші аудан. Жалпы әлі күнге дейін республика деңгейінде Алматы облысынан да жалпы Қазақстан бойынша бұл гуманитарлық көмектер әлі де таратылуда. Біз оның барлығын қабылдау кезінде тиісті әзірленген жаңағы тегін атты печаты, бұл гуманитарлық көмек деген мөрді қойып жатырмыз. Қапшағай маңындағы 3 мектеп штаттық режимде жұмыс істей бастады. Бұл Сарыбұлақ, Ақөзек, Қосқұдық ауылындағы білім мекемелері. Санитарлық нормаларды сақтай отырып, аталған мектептерде 290 бала білім алуда. Ал қаладағы қалған 12 мектеп қашықтан оқу форматына көшкен, яғни 9000-нан аса оқушы үйлерінде отырып білімдерін жетілдіруде. Сондай-ақ, ата-аналар өтініші бойынша бастауыш сынып оқушылары үшін мұнда 188 кезекші сынып ашылған. Сәйкесінше 2426 оқушы мектеп партасында отырып сабақ оқуда. Наши учащиеся все носят с собой маски. Бізде мектепте оқушылар, ұстаздар міндетті түрде бетперде тағат. Сабақ уақытында қосымша масканы ауыстырып отырады. Сондай-ақ, сабақ кестесі ретке келтірілген. Қоңырау уақытында бір сыныптың оқушылары келесі сыныптың балаларымен кездесіп қалмайтындай жасалған. Мектепте 4 блокқа бөлдік. Бұл біздің сыныптарды көбірек ашуымызға мүмкіндік берді. Алматы облысының құрметті азаматы Егеубек Даданбекұлы Далбағаевтың бүгін туған күні. Көз тірісінде бүгін ол 90 жасқа толар еді. Айткенімен өз өмірден өтсе де көңілден еш өшкен жоқ. Сондықтан мен көп ойланатыным тағы ақсақалдар. Біздің ұрпағымыз қалай болады болашақта. Біз қазақтың тәуелсіз мемлекеті болдық. Ал енді соған лайықты қазақ азаматтары, қыздары, ұлдары өсіп жетіле ме? Сондықтан бізге мысалы Төлеби сияқты, Қаздауыс Қазбек сияқты бізге ақыл айтып, ата-бабаларымыздың дәстүрін насихаттайтын адамдарымыз болмай қалды. Сондықтан біз міне осы
жақсы болсын, жаман болсын, осындай санасы бар. Сонымен қатар еліне берілген ақсақалдардың басын қосып, осы жастармен қатар жұмыс істеп жатырмыз. Егеубек Даданбекұлы Жетісу жерінің бетке ұстар беделді ақсақалы еді. Ұстаз, қоғам және мәдениет қайраткері. Қадірлі ақсақал үнемі қоғамның тыныс-тіршілігінің бел ортасында жүретін. Өскелең жас буынға қашанда бағыт-бағдар нұсқап отыратын. Айтары бар, аузы дуалы, тағылым тәлімі мол ел ақсақал болатын. Егеубек Даданбекұлы екі ғасырдың куәгері. Кешегі кеңестік дәуір, социалистік дәуірдің куәгері. Бүгінгі жаңа заман тәуелсіздік Қазақстан елінің куәгері. Бұл екі заманда да осы керемет қажырлы еңбек етті. Көпке үлгі боларлық. Егеубек Далбағаев Ақсу ауданының тумасы. 1930 жылы Кеңқарын ауылында дүниеге келген. Абай атындағы Қазақ педагогикалық институтының түлегі. Алғаш еңбек жолын 1953 жылы Қаратал ауданының Тастөбе ауылында мұғалім болудан бастайды. Ұлағатты ұстаз әрқашанда жастарға білім беру мәселесін ұлы мақсат деп санады. Ол ауыл мектептерінің деңгейін көтеруге, білім сапасын арттыруға тер төкті. Егеубектің бүгін туған күнін атап өткенде не есіме түседі? Менің есіме түсетіні бізге не жетпей жатыр? Білімділік жетпей жатыр. Мәдениет жетпей жатыр. Қасым Жомарт Тоқаев оны айтты ғой. Бүгінгі демократияның жауы білімнің төмендігі, популизмнің өрлеп тұрғаны деп. Міне осы екеуін де басатын кешегі мына Егеубек Даданбеков сияқты азаматтардың, ақсақалдардың тәжірибесін ары қарай жандандыру керек, ары қарай жалғастыру керек. Қадірлі ақсақал саналы ғұмырында мәдениет саласына да қызмет етті. Облыстық мәдениет басқармасының бастығы болған жылдары ел игілігіне арналған көптеген жақсы істер ұйымдастырды. Облыс аудандарында көптеген мәдениет үйі, клубтар, кітапханалар жаңадан пайдалануға берілді. Жетісу өлкесі музыкалық мұрасының өркендеуіне де көп еңбек сіңірді. Зейнет демалысынан шыққаннан кейін де қоғамға пайдалы іс жасаудан жалыққан емес. Ал 2-ші жылдан Ілияс Жансүгіров атындағы әдеби музейдің директоры және ақсақалдар алқасының төрағасы болды. Ал мына біздің кезімізде Егеубек алғашқы Талдықорған облысының ақсақалдар алғасы, алғашқы төрағасы. Қазақ мәдениетінің негізгі бір түрі ол үлкенді сыйлау. Ол әйелді сыйлау, ананы сыйлау, қызды сыйлау. Үшінші сөзге тоқты. Бұл осы үшеуі де бүгінгі күнге керемет қажет дүние. Бұл кісі соның негізін қалап кетті ақсақалдар алқасында. Қоғам қайраткері үнемі қоғамның тыныс-тіршілігіне хабардар болып өтті. Айтары бар, үйретері мол. Сөзін іске асыра білген ел ағасы еді. Жалпы Егеубек Даданбекұлы халықаралық ардагерлер кеңесінің құрмет белгісін иегері, сондай-ақ еңбек қызыл ту, құрмет ордендерімен марапатталған. Ақсақал Жетісу жұртшылығына ғана емес, әулеттің алтын қазынасы. Жары Зағипа Бағытқызымен екі ұл, екі қыз өсіріп, жеті немере, он шөбере сүйіп өсірді. Егеубек Далбағаев әкеміз көзі тірісінде бүгін 19-42 күні 90-ға келер еді. Әкеміз бәрімізге тек қана адал жұмыс істеңдер деп үйретеді. Сабақтарын дұрыстап оқыңдар, жұмыстарын бәрі дұрыс болсын деп тек қана жақсылыққа ғана үйрететін. Елдана Серікбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Қайырымды істе қайыр бар. Елімізде республикалық көшпелі керуен атты қайырымдылық шара өтіп жатыр. Зекет қоры ұйытқы болған игі іс Талдықорған қаласында да жалғасын тапты. Қиын сәтте өзгенің жүгін жеңілдетіп, септесу адамгершілік қасиеттің асылы. Шара ұйымдастырушылары көмекке нақ зәру жандардың тізімін жасапты. Бірі қала тұрғыны Дамира Сәрсенбаеваның отбасы. Ол жеті баланы өсіріп отыр. Бала шағасын бір ғана жәрдемақыға асырап отыр. Көп балалы ана аядай баспананы жалға алып тұрып жатыр. Жағдайын ескеріп, жанашыр болған азаматтарға алғысын жаудырып жатты. Аллаға шүкір, осы мешіттен көмектесіп тұрады. Бітірде, неде көмектесіп тұрады. Еді рахмет. Балаларым бар қазір онлайнмен үйде сабақ оқып жатырмыз. Азық түлік себеттері қала бойынша 30 отбасыға таратылды. Бұл қатарда Самал Абдусова да бар. Мүмкіндігі шектеулі, эпилепсиямен ауырады. Жақын туысының үйінде күнелтіп жүр, үй кезегінде тұр. 3262 нөмірлі. Қашан жетері белгісіз. Жалғыз басты ана санатында. Табыс көздері жоқ. Мештегілер де жиі қарайласып тұратын көрінеді.
Барша қауымдарға мында бір алғысымды айтам. Алла разы болып, солардың семьяларында құт береке берсін. Бақытты болыңыздар, еңбектеріңіздің жемісін жеңіздер. Мына демеп, елеп ескеріп, алып кеп жатқан көп көмектеріңізге рахмет. Бұл шара Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының 30 жылдығына орай ұйымдастырылған. Мерейтойға байланысты 30 жылға 30 игі шара жоспарланыпты. Бұл бастамасы. Игі іске қала бойынша 10 автоерікті тартылған, бірнеше кәсіпкер қолдау білдіріпті. Елімізде болып жатқан індетке байланысты біздің Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Талдырған өңірі бойынша өкілдігі бас имам Ардақ Қажы Нұспанұлының бастамасымен көптеген қайырымдылық шарасы болып жатқан. Міне соның бір негізде бірегей болып табылатын бүгінгі осы республикалық шарасы. Бұл шара босымен тоқталып қалмайды, іске асыра береміз, ары қарай да тағы да жүзеге асатын болады. Корпоративтік қор қайырымдылықпен белсенді түрде айналысады. Бүгінгі жомарттығынан бөлек, ел үлесі пәтерге жобасында ұйымдастырып келеді. Жобаның арқасында бір жылда 56 отбасы баспаналы болған. Сауапты істер одан әрі де жалғасады. Мадина Несбек, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Театр маусымы ашылды. Біраз үзілістен кейін соғыстың сұрқы әйелге жат. Қойылымы сахналанды. Бекен Римов атындағы облыстық драма театрдың 45-ші маусымында әдеттегідей зал көрерменмен толмады. Қашықтықпен санитарлық талап сақталған қалпы 80 адам театр әртістерінің өнерін тамашалады. Мен беке болғым келмейді, келмейді. Менің атқым келеді. Ол сияқты атқым келеді. Бұл соғыстың сұрқы әйелге жат қойылымы. Светлана Алексеевичтің туындысы негізінде сахналанды. Пандемиядан кейін әртістер көрерменге ұсынған алғашқы спектакль. Сұм соғыс пен әйел жан дүниесі қосарлана бейнеленген шығарма. Көрер көрермені аз болса да әртістер жанын салып жүрекке жеткізе белгіленген рөлдерді сомдады. Ол жеңістің 75 жылдығына арналған спектакліміз премьераны бүгін беріп жатырмыз. Шектеулі ғана адамдармен 80-86 адам ғана рұқсат дегеннен кейін ғана бүгінге рұқсат берген соң бүгін ашып отырмыз. Азаматтар ол көрермендер мен әртіс әйтпесе не кім үшін? Көрермендердің ыстық алақандарына зәруіміз, қатты сағындық көрермендерді. Бүгін сол сағынышымызды осы сахнадан кеткіміз келмей тұрды, бірақ спектакль бастау керек қой. Осылайша сағындырып сахнаға шыққандар келген қонақтарды разы қылды. Рухани азық беріп, көрерменнің ой мен жан дүниесін тарихи шығарма бөлшегімен толықтырды. Көрермен театрды, театр көрерменді сағынып қапты. Керемет бір-бірімізді сүйіспеншілікпен, бір сағынышпен, шүкірімізді айтып қарсы алдық. Театрдың жас артистері ойнады, жүректен шығарып ойнады, ол жүрекке жетті. Жүрегімізге жетіп, сол әсерден әлі арламай тұрмыз. Енді театр есігі барша өнер сүйер қауымға ашық. Кезегімен түрлі спектакльдер қойылып, ерекше картиналар суреттелетін болады. Тек эпитахуалға байланысты барлық шектеу шаралары сақталады. Мирет Қыдырбайқызы, Нұрбек Жұрымбаев, Жетісу телеарнасы. Бүгін бүкіл әлемдік экологиялық тазалық күні аталу датаға орай Талдықорғанда сенбілік ұйымдастырылды. Оған 1300-ден аса тұрғын жұмылдырылды. Олар қолдарына күрек саймандарын алып, шаһарды қоқыстан тазартты. Тазалық акциясына шаһардағы тұрғындар, еріктілер және мемлекеттік қызметкерлер бір кісідей атсалысты. 1300-ден аса адам қатысты. Олар қала көшелерін қоқыстан аршып, арық жүйелерін тазалады. Қаратал өзені жағалауын тұрмыстық қалдықтардан арылтты. Шара барысында көгалдандыру мен абаттандыруға да көңіл бөлінді. Қала әкімі бастауымен облыс орталығына 800 түп талтерек отырғызылды. Әр қалада қанша мыңдаған талдар отырғызылу керек. Сол шараларды орындауында бізде план жасалған биылғы жылға. Бүгін күні өздеріңіз тұрсыздар, мынау велодорожка дейміз. Осы мынау инфекционный больница салынып жатыр. Осы жерде былтырғы жылдары біз көп талдар алып тастаған едік. Солардың орнына қайтадан талдарымыз егіп жатырмыз. Бүгінгі өздеріңіз жақсы білетін жаңа салынып жатқан береке жаңағы коттеджный городогымыз бар. Сол жерде талдар отырғызылып жатыр. Одан басқа қаланың 4 аумағында бүгінгіні талдар отырғызылып жатыр. Қала тазалығын сақтау ортақ міндет. Әр мекеме өзіне бөлінген аумақты бірлесіп, тазартып шықты. Акцияға әсіресе жастар белсенділік танытты. Шаһар еріктілері бүгінгі ауа райы қолайлы болғандықтан тазалық жұмысын көтеріңкі көңіл күймен орындадық дейді. Мен Таза әлем ұлттық жобасының волонтері боламын.
Бүгін біз қаламызды тазарту үшін символикке келдік. Бұл таза әлем ұлттық жобасының мақсаты әлемді қалаларды таза ұстау. Қазіргі таңда көп деген мусорлар ұзақ уақыт бойы ыдырамайды. Сондықтан біз оларды сұрыптап, өңдеп, қажетті жерлерге апарамыз. Жалпы сенбілікке 30 техника жұмылдырылып, 194 тонна қоқыс шығарылды. Тұрғын үй коммуналды шаруашылық мекеме өкілдері бұл тазалық акциясы қазанның 15-не дейін жалғасатынын айтады. Осы уақыт аралығында қалаға 5000 түп ағаш отырғызу жоспарланған. Елдана Серікбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Қадірмен ағайын, айтар ақпарат осы. Эфирге қауышқанша аман сау болыңыздар.